Қазір орындайтын күйім Әбдінің Зар қоспасары деп аталады. Бұл күй композитордың өмірінің соңында шыққан күйлерінің бірі. Өмірінің соңы дейтініміз енді тағдыры қыршын қиылған дара тұлғаларымыздың бірі итжеккенге айдалып бара жатқанда бір деректе мынау еліне қалдырған мұрасы деп айтылады, бір деректе сол абақтыда өзінің өлім жазасын күтіп отырып шығарған күйі деседі. Осы Зар қоспасары күйімен қатар Әбдінің басқа да күйлері жетті, бірақ енді композитордың барлық репертуары бүгінде қағаз бетіне түсті, алтын қорымызға жазылды деп айта алмаймыз. Бізге жетпей кеткен қаншама дүниелері сол бойы беймәлім күйінде қалды. Әзірге енді қолда бары, қорда бары осы. Осы Әбдінің күйлерінің ішіндегі шоқтығы биік күйі Зар қоспасар. Осы күйді орындап берейін, қабыл алыңыздар.